Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күнін анатпасына назар аударыңыздар. Қарағандылық Александр Терехин бірнеше жыл бойы саябақтағы дәретханада қонып, сол жердің ауласын сапырып, күн кешуге мәжбір. Үйсіз қалғандарға арналған бейімге орталығы қарияның жағдайымен танысып, мәселесін шешуге тырыспақ. Қарағандыда сот жүйесін екі бірдей қызметкерін пышақтап кетті. Кейін анықталғандай, қос адам денесіне пышақ сұққан зардап шегуші азаматтың күйеу баласы екен. Қаламызда олимпиада ойындарына қатысатын спортшыларға қолдау көрсету мақсатында флешмоб ұйымдастырылды. Жергілікті полиция қызметкерлері мен қарағандылық спортшылар олимпиада ойындарының чемпионы Серік Сәпиевпен бірге жалаңаш қолдарымен пышақ сүйретті. Қарағандылық Александр Терехин бірнеше жыл бойы саябақтағы дәретханада қонып, сол жердің ауласын сыпырып, күн кешуге мәжбір. Алайда ол өзін дивана санамайды. Айтуынша, осындай күйге құжаттарының жоғынан түсіп отыр. Үйсіз қалғандарға арналған бейімде орталығы қарияны жағдайымен танысып, мәселесін шешуге тырыспақ. Толығырақ келесі материалда. Осыдан 4 жыл бұрын Александр Терехиннің үйіндегі өрт оның өмірін күрт өзгертті. Содан бері басар тауы барар жері жоқ. Үйсіз-күйсіз қария күндіз орталық саябақтың шаңын сыпырып, түнде сол жердің дәретханасында қонды. Алайда өзін мүсәпір қатарына жатқызбайды. Барынша таза жүріп, уақытша болсын, жұмыс тауып істеп, тіршілігін жасап жүр. Қанша тырысқанмен өз күшімен тұрғылықты баспанамен жұмыс табуға шамасы келмейді. Себеп жеке бас құжаттарының жоқтығы. И по тонам ходил, и... Мәселені шешу үшін милицияға да, халыққа қызмет көрсету орталығына да бардым. Бірақ еш жерде, еш қайда тіркелмегендіктен сұрақтарым шешілмеді. Үйінде уақытша болсын тіркетіп алатында таныстарым да болмады. Әсіресе қысқы уақытта қиын. Көп пәтерлі үйлердің бірінде пеш жағып, күн көріп жүрдім. Қуанышына орай, қарияның мәселесіне тұрғылықты үйі жоқ жандарға арналған бейімде орталығы көмек ұсынды. Айтуларынша, қаңғы баз ата туралы олар әлеуметтік желіден білген. Осы жерде ол 3 ай тұрады. Жергілікті әкімдіктегілер бұл уақыттың ішінде құжаттарын қалпына келтіруге уәде етті. Тіпті басқа елде тұратын туыстарында тауып бермек. Этого гражданина мы привезли в центр. И, в общем-то, сейчас будут предприняты все меры. Бұл адамға қатысты ақпарат бізде бар. Жағдаймен таныспыз. Құжаттары ескірген, жеке куәлігін алып береміз. Егер өзі қызығушылық танытса, өзіне қажетті оқу оқытып, жұмысқа тұрғызу мәселесін қарастырамыз. Үш айдың ішінде баспана таппаса, алты айға дейін де жатуына болады. Орталық қызметкерлері Александр Терехинді оны жұмысқа тұрғызып алғаннан кейін де назардан қалдырмайды деп сендіруде. Қария болса, тағдырға ренішім жоқ дейді. Тек барымды бағалап, осыдан бірнеше жыл бұрын бірінші әйелімді екі баласымен тастап кетпегенде, жағдай басқаша болар ма еді деп, өткен өмірін есіне алады. Я семью свою бросил. Мен сияқтылар Қарағандыда өте көп. Өзімнің осындай күйге келгеніме өзім кінәлімін. Басқа әйел үшін екі баламды туған әйелін тастап кеттім. Олар қазір Ресейде тұрады. Бейімде орталығында жағдайым жаман емес. Алдағы уақытта барлығы орнына түседі деп ойлаймын. Үйсіздерді бейімде орталығында қазір барлығы 50-ге жуық адам тұрады. Қысқы уақытта олардың саны 2 есе көбейеді. Алайда мемлекеттік көмекті тағдыр тәлкегіне түскендердің барлығы бірдей қабылдамайды. Басым бөлігі даладағы қаңғыбас өмірге құлшынады. Сондықтан болар, Саша аға сияқтылардың саны жылдан жылға азаяр емес. Анын Шылқырбек, Исламбек Оспан, Александр Цирикидзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда сот жүйесінің екі бірдей қызметкерін пышақтап кетті. Кейін анықталғандай, қос адамның денесіне пышақ сұққан зардап шегуші азаматтың күйеу баласы екендігі анықталды. Күдікті бұрында сотталған болып шықты. Қазір азаматқа қатысты тергеу басталды. Оқиға шілденің 29-нан 30-на қараған түні болып, 28 жастағы Айдос Оспанов пен 33 жастағы Зарина Бакирова өмір сүрген пәтерге баса көктеп кірген азамат сөзге келіп қалады. Кесірінен күдікті екі адамның денелеріне пышақ сұғып алады. Ал зардап шеккендердің сот жүйесінде қызмет атқарғанын облыстық сот өкілдері де растап отыр. Айдос Оспанов Қарағанды облыстық соттардың әкімшілік бөлімінің жетекшісі. Ал Зарина Бакирова экономикалық соттың бас маманы болып қызмет жасайды. Айдосты мен жақсы танимын. Екеуміз бір қабатта жұмыс істедік. Қансыраған күйінде Айдос пен Зарина облыстық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер соққының бірінің жүрегіне де тигенін айтады. Ақ халаттылар қолдарынан келген шаралардың барлығын жасап жатқанмен науқастардың жағдайы мүшкіл дейді.
Шилдеайнын 29-нан 30-на қарай түнде жедел жәрдеммен облыстық клиникалық ауруханаға екі адам жеткізілді. Бір әйел адам, екіншісі ер адам. Әйел адамның мойын тамырлары зақымдалған, ал ер адамның өкпесі жарақат алған. Полиция қызметкерлері пышақтап кеткен азаматтың Зарина Бакированың жолдас екенін ресми мәлімдеді. Ал қазір жапа шеккендер жансақтау бөлімінде жатыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Жезқазған қаласында көлік қозғалысын қиындатқан үйлену тойының кортежі көпшіліктің ашуына тиді. Қарсы бағытқа шығып жүрген 7 бірдей Геленваген көліктерінің жүргізушілері анықталып, жазаға тартылды. Қымбат шетелдік көліктерден құралған үйлену тойының кортежі жол ережесін өрескел бұзғаны өз алдына жолды түгелдей бөгеп жұрттың зәресін алды. Тіпті өзге көлік иелерін өтуіне мүмкіндік бермеген. Тойды есте қаларлықта етіп өткізгісі келген жастар қатты жылдамдықпен келе жатқан көліктерінен беліне дейін шығып суретке түсіп жүр. Ал күйеу жігітпен қалыңдық мінген аппақ көлік елден ерекшеленіп жолдың қақ ортасына шығып алған. Қарағандылық тәртіп сақшылары жүргізушілерді айыппұл төлеуге міндеттеді. Іздестіру іс-шаралары барысында Жезқазған қалалық ішкі істер басқармасы жергілікті полиция қызметкерлерімен 6 көлік жүргізушісі анықталып, әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олардың үшеуіне 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынса, екеуіне 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, ал бір жүргізушісі жол жүру ережелерін білуге байланысты емтихан тапсыруға жіберілді. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным департамента внутренних дел большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қаламызда олимпиада ойындарына қатысатын спортшыларға қолдау көрсету мақсатында флешмоб ұйымдастырылды. Жергілікті полиция қызметкерлері мен қарағандылық спортшылар олимпиада ойындарының чемпионы Серік Сәпиевпен бірге шақ сүйретті. Олимпиада чемпионының айтуынша, қазақ елінің намысын арқалап кеткен спортшыларымызда алтыннан медаль алуға көп мүмкіндік бар. Серік Сәпиев әсіресе осы додада жерлесіміз Абылайхан Жүсіповке үлкен үміт артатынын жеткізді. Атаулы акция Шахтер стадионынан бастау алды. Автошерудің соңғы аялдамасы Сарыарқа әуежайы болды. Спортшыларымызға қолдау көрсету акциясына Серік Сәпиевпен бірге 2004 жылғы олимпиада ойындарының қола жүлдегері Серік Елеуов пен Дмитрий Карпов және спортшылар мен полиция қызметкерлері де атсалысты. Поддерживаем спорт, поддерживаем наших. Мен бүгін қазақ елінің спортшыларына қолдау көрсетуге келдім. Мен ойымша мұндай акция спортшыларымызға үлкен қолдау болады. Бүгінгі шараға көптеген спортшылар мен полиция қызметкерлері атсалысып жатыр. Осы жолғы олимпиада ойындарына кеткен жерлестерімізге сәттілік тілеймін. Серік Сәпиевтің айтуынша, осы күшті флешмобқа арнайы дайындықта жасамаған. Ол бұрынсында мұндай іске бармаған. Олимпиада ойындарына қатысушыларға арнайы Серік Сәпиев тілек білдіріп, алдағы додаға сәттілік тіледі. Әуежайдың ұшу алаңында акцияға қатысушыларға арнайы ұшақ дайындады. Ұшаққа бірнеше арқан байланған. Ұшақтың салмағы 17 тоннаға жуық. Бірақ спортшыларымыз еш қиындықсыз оны орнынан қозғады. Формат именно почему самолета, потому что на сегодняшний день. Бүгінде біз спорт орталығымен бірігіп Қазақстанның намысын арқалап кеткен спортшыларымызға қолдау көрсету акциясын ұйымдастырдық. Осы жылғы олимпиада ойындарына қатысатын жерлестерімізге үлкен үміт артамыз. Олар қазақ елінің көк байрағын олимпиада шыңында желбіретеді деп сенеміз. Акцияға қатысушылар олимпиадаға кеткен спортшыларымыз үшін видео жазбаға да түсірді. Олар ел намысын арқалап кеткен оғландарға олимп шыңынан көрінуге тілек білдірді. Қолдау көрсету шарасына 120-ға жуық адам қатысты. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мектепке жол акциясы қарқын алып келеді. Бүгін нөмірі 81-ші орта мектептің 30 оқушысына материалдық көмек көрсетілді. Оқушыларға мектеп сөмкесі, дәптер қалам мен мектеп және спорттық киім берілді. Акция қатысуға 100-ден астам кәсіпкер ниет білдірген көрінеді.
Дәстүрлі акция басталғалы шахарымыздың көптеген кәсіпкерлері тұрмысы төмен отбасы балалар мектепке дайындауға көмек көрсетуде. Биыл 8-ші мәрте ұйымдастырылып отырған мектепке жол акциясы 42 айын соңына дейін жалғасады. Бұл жолы 30 оқушыға мектеп сөмкесі, дәптер қаламмен, мектеп және спорт киімі таратылды. Кәсіпкерлер тарапынан да аталмыш акцияға қатысуға деген құлшыныс күн сайын артып келеді. Республикалық акция мектепке жол әрине өте жақсы ойлап табылған. И біз спонсор ретінде 8-ші сынып оқушысына өзіміз кішкене сыйлық сыйладық. Әрине, аспандар ашық болсын, жаңа оқу жылы құтты болсын. Акцияға аудандық қалалық білім бөлімдері, мемлекеттік емес ұйымдар, мекемелер, қоғамдық қорлар, кәсіпкерлер қатысуда. Алғашқы қоңырау сылдырына дейін білім ордасын табалдырығын аттайтын барлық оқушылардың мектепке қажетті жабдықтары толық түгенделеді, дейді олар. Үлкен-үлкен әрі-әрі кәсіпорындар, банктер, жеке кәсіпкерлер бар. Сосын жай азаматтар болады, жай азаматтар барлығы өте көп көмек көрсетті. Мысалға, былтырғы жылы 40 миллион шамасында сондай көмек жасалды. Қазақтың көпті көрсе көл болады деген мақал осыған байланысты. Яғни біреуге рюкзак, біреуге киім, біреуге аяқ киім, біреуге спорт киім, осылай 6,5 мыңнан астам балаға былтыр көмек жасалды. Әрбір атана баласын оқу құралдарын жеткілікті киімінің бүтін болуын қалайды. Бұл акцияда балалардың мектепке дайындалуына қажетін түгендеуге ықпал жасайды. Көмектесемін деген азаматтар 41-22-81, 41-28-88 телефон нөмірлеріне хабарласуға болады. Алмас Мұсабеков, Жасылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жас кәсіпкерлер арасында жаңа байқау басталды. Болашақ стартап байқауы шілденің 25-і мен 42-тің 20-ші аралығында өткізілмек. Шараға бизнес жоспары бар 18 бен 29 жас аралығында кез келген кәсіпкер қатысады. Сыйақыға жалпы 30 миллион теңге жүлде қоры тағайындалған. Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры мен болашақ қауымдастығы бірлесіп, болашақ стартап байқауын жариялады. Бизнес жоспарды кәсіпкерлікті қолдау орталығының даму қоры мамандарымен бірлесіп жасауға болады. 42-тің 23-іне дейін барлық облыстардың кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтарында өтініштер қабылданады. Өтініштердің үлгісі даму және болашақ қауымдастығының сайттарында көрсетілген. Құжаттар тізімі, яғни бірінші өтініш тапсыру керек, яғни бекітілген нысанда. Екінші, үште төрт фото қажет, үшінші, яғни резюме түйіндеме қажет, яғни өз еркімен қалай жазса да. Және төртінші, яғни жеке куәлігінің көшірмесі қажет. Жеңімпаздарға бірінші орынға 7 миллион, екінші орынға 6 миллион, үшінші орынға 5 миллион теңге жүлде берілмек. Оған қоса Біріккен Ұлттар Ұйымының дамыту гранты 15 миллион теңге жасыл технологияны дамытуға жасалған жобаларға беріледі. Бұлардан басқа да үздік жобаға даму қоры инвесторлар арқылы қаржылай қолдау көрсетеді. Барлық жобалар Астанадағы болашақ қауымдастығында жиналып, комиссия мүшелері бағалайды. Оның ішінен 20 жобаның иесі оқуға жіберіледі. Екі аптаның ішінде оны іріктеліп, жобасын қолданысқа енгізу үшін кеңесшілермен және кәсіби мамандармен жұмыс істейді. Біздің іріктеу ашық түрде ұйымдастырылатын болады. Мысалы, әйгілі деген үлкен төрттік Big Four деп аталатын Ernest & Young, Deloitte, Pricewaterhouse деген ірі халықаралық аудиторлық компаниялардың өкілдері қатысатын болады. Арнайы бизнес өкілдері және тәуелсіз сарапшылар конкурстың комиссияның құрамына кіреді. Байқаудың қорытындысы 42-тің 26-сы бизнес жоспар марафонында белгілі болады. Жоба барысы реалити шоу ретінде республикалық арналардан көрсетілмек. Байқау уақыты бойынша әлеуметтік халыққа ең қажетті дүниелерге басты назар аударылады. Ең негізгі мақсат қазақстандық бренд дүниелерді жасап шығару. Толық ақпаратты қаламызда құрылысшылар даңғылы 4 мекенжайынан немесе даму кезет сайтынан білуге болады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Шахтер клубының бас бапкері Йозеф Вукушич қызметінен кететін болды. Клуб әкімшілігі келісім шартты қайта қарастырмақ. Словакиялық маман командада көп жұмыс істеген жоқ. 7 ай шамасында ғана қызмет атқарды. Шахтердің рейтингісін төменгі деңгейге түскені де бас жаттықтырушының орын босатуына әсер еткен сияқты. Кеншілер қаласының командасы турнирлік таблицада ең төменгі көрсеткіш көрсетуде.
Йозеф Укушич бас бапкерлікті қаңтар айынан бастап, Игорь Захаряктың кейін қолғалған. Қарағандылықтардың пікірінше, команданы Укушич жаттықтырғанда жерлестеріміз тек 4 рет қана жеңіс тұғырына көтерілген, басқа есте қалдыратында естелік айту қиын. Ол басында Шахтерді немістің Рейнбах, Словакияның Спартак, оңтүстік Африканың Кейптаун сияқты командаларының қатарына жеткізуді армандайтын. Соңғы матчтан соң бас бапкер өзін қалыпты ұстады. Сондай-ақ әдеттегідей ақталумен болды. Біз қарсыластарымыздың шабуылдарынан сонда ойнадық. Әр сәтті тиімді пайдалануға тырыстық. Қорғанушылар да жақсы қорғана білді. Алайда қарсы команданың қақпасына шабуыл жасағанда мүмкіндіктерді дұрыс пайдалана алмадық. Биылғы маусымдық кезеңде Шахтер 21 ойын өткізген, 4-теуінде жеңіске жетті. Оның 2-у Ақжайық пен 2-теуінде Тараздық команда тобылмен ойнады. Сонымен қатар өзге командалармен 6 рет тең ойын ойнап, 11 рет жеңілген. Келесі ойыны тамыздың 7-сінде астаналықтармен кездеседі. Енді Шахтер клубының жаңа жаттықтырушысы жақын арада өтетін баспасөз конференциясында мәлім болады. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы тұрғындарының назарына жөндеу жұмыстарына байланысты 3 тамыздан бастап Космонавтар көшесінің Бұқаржау даңғылынан Высоковольтная көшесіне дейінгі жол бөлігі жабылатындығын хабарлаймыз. Нөмірі 66 бағытта қоғамдық көлік Складская көшесі бойынша қатынайтын болады. Уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін қала әкімдігі кешірім сұрайды. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.